Түркияда соңғы бір тәуліктің ішінде бірнеше дүркін жер сілкінісі болып 5.7 балға жетті. Салдарынан бір кісі қаза тауып, 30-ға жуық азамат түрлі деңгейде жарақат алды. Табиғи апаттан елдің шығысындағы Бингөл провинциясына қарасты елді мекендер қатты зардап шекті. Зілзала Диярбакыр, Эрзурум, Эрзинжан, Тунжели мен Муш провинцияларында да қатты сезілген. Сейсмологтардың хабарлауынша жер сілкінісі кеше кешкі 17:54-те басталып, бүгін таңғы 09:10-ға дейін 153 толқын жүріп өткен. Салдарынан бірқатар елді мекендердегі ғимараттардың қабырғалары опырылып құлап қалған. Кадилли Зілзала зерттеу институты директорының айтуынша, табиғи апат толқындары алдағы 10 күн бойы жалғасады. Артчилар Жерасты Сейсмикалық аймақта орналасқан Түркияда жиі жер сілкініп тұрады. Елдің төтенше жағдайлар басқармасының ақпаратына сәйкес соңғы 119 жылда көлемі 4 және 7.9 балдық 13687 жер сілкінісі болып 86 мыңнан астам кісі көз жұмған.